Қостанай облысы азық-түлік өнімдерін өндіру бойынша республикада көш бастап тұр. Аймақта 200-ге жуық тамақ өнімдерін шығаратын кәсіпорындардың қуаттылығы артқан. Өткен жылы көрсеткіш 420 миллиард теңгеге жеткен. Бұл алдыңғы кезеңмен салыстырғанда 5,5% артық. Ауыл шаруашылығындағы табыстарды еселеуде атқарылып жатқан шаруа аз емес аймақта. Мал шаруашылығын дамыту мен өндеуші секторда жаңа инвестициялық жобалар жүзеге асырылуда. Кәсіпорындарды техникалық тұрғыдан жаңғырту, бәсекеге қабілеттілікті арттыру, экспорттық әлеуетті жақсарту. Азық-түлік тауарда өндірушілерді алдында тұрған басты меже бұл. Биыл өңірде 155 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Бұл 395 мың тонна ұн, 49 мың тонна сүт, 13 мың тонна өсімдік майы және 17 мың тонна жарма өнімі. Айтпақшы, Қостанай облысы жарма өнімі бойынша республикада бірінші орында тұр. Пайызға шаққанда ұн 29%, қоюландырылған сүт 31%, ет консервілері 12%, сармай 10% құрайды. Сондай-ақ алдағы 3 жылда ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өндеу саласында 15 жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. Бұл мақсатқа мемлекет тарапынан 107 миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылмақ. Ең алдымен құны 24 миллиард теңгені құрайтын толық циклді бұршақ дақылдарын өндеу зауытын салу және 50 жұмыс орнын құру жоспарлануда. Келесі жоба Баянсұлу акционерлік қоғамының кондитерлік капитал өнеркәсіп кешенінің құрылысы. 14,13 миллиард теңгеге инвестиция тартылып, 260 жұмыс орнын ашу көзделіп отыр. Естеріңізге сала кетейік, қазір ауыл шаруашылығы және тамақ өнеркәсібін қайта өндеуді дамытудың 2024-2028 жылдарға арналған кешенді іс-шаралар жоспары жүзеге асырылуда. Ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өндеу үлесін кезең-кезеңімен арттыру көзделген. Бұл жобаларды іске қосу өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына серпін бермек. Гүлсезім Шоқанқызы, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы.